Елордада Азия кеңесі ұйымы жастар кеңесінің 5-ші отырысы өтті. Жиында жастар саясатын іске асырудың жай-жапсары жіті талқыланды. Назарбаев университетінің қабырғасында түрлі пленарлық сессиялар мен пікірталастар ұйымдастырылды. Онда өскелең ұрпақ өкілдерін радикалды діни ағымдардан қорғау шаралары пысықталды. Есірткіге тәуелділіктің алдын алу жағы да сөз болды. Басқосуға қатысу үшін алыс жақын шетелдерден жастар қауымдастығының өкілдері арнайы келді. Бұл саясат жасаған кезде халықаралық қандай алдыңғы қатарлы бір үлгі бар екен. Басқа елдерде бұл қалай атқарылып жатыр екен, соны үйрену мақсатында бұл менің ойымша таптырмайтын жақсы платформа. Пандемиядан кейін Иорданияда жұмыссыздар саны көбейді. Және аурудың кесірінен жастардың денсаулығы да нашарлап кетті. Әрине, теріс діни ағымдардың жетегінде кеткен жастарды сауықтыруда өзекті мәселенің бірі. Біз оларға көмектесу үшін дұрыс ортаға бейімдейміз.